Бүгін қандай күн? Кім біледі? Бүгін бейсенбі? Жоқ, бейсенбі екенін бәріміз білеміз ғой. Ойланыңыздаршы, бүгін қандай күн? Мен білем. Сарыбайдан алған қарызды қайтаратын күн. Сарыбай қарызын сұрады ма? Жоқ, көке, оны айтпаймын. Балаларды қорғайтын күн шығар. Ой, жөке. Балаларды қорғау күн өтіп кетті ғой. Таппадыңыздар ма? Онда өзім айтайын, е? Айта ғой. Бүгін әлемдік шындық күні. О, тоба. Естімеген елде көп деген. Ондай да күн бар ма? Баяғыда жеңіс күні, әйелдер күні деген болушы еді. Шындық күн деген де бар екен ау. Әже, әлемдік шындық күні деген адамдар бір күн бойы бір-біріне тек шындықты айтады. Өтірік айтуға мүлде болмайды. Түсіндіңіздер ме? Шындық күні. Керемет қой, ә? Онда бүгін бізде де шындық күні болсын. А? Онсыз да өтірік айтпаймыз ғой. Өтіріктің арты бір тұтам деген марқұм әке. Ой, көке, мынауыңыз өтірік екен. Маған бір жыл бұрын мотоцикл әперемін деп едіңіз. Қашан әпересіз десем, күнде өртең деп өтірік айтасыз. Енді ол басқа әңгіме ғой. Жалпы өтірік айтуға болмайды. Ол күнә. Әже, сонда сіз мүлдем өтірік айтпайсыз ба? Енді пендеміз ғой. Анда-санда былай өтірік айтуға тура келетін кездер болады. Үй, айдағыны қозғап сен. Менің бір Кәмила деген құрбым қатты сырқаттанып жатқанда үйіне барып, әңгімелесіп біраз отырдық. Жазылып кетесің дедім. Көзі жаутаңдап, басын изетті. Ай, өмір-ай, жатқан жері жайлы болсын. Осыдан екі күн бұрын Сәрсенбай ата келді, шөп жинап жіберді. Еріншектігім ұстады ма, барғым келмеді ма, ауданға бара жатырмын деп өтірік айтып жіберді. Менікі де дұрыс болмады ғой. Иә, менде Жұпар ақша сұрап келген. Енді білесіз ғой, Жұпардың әдеті ылғи алған нәрсені қайтармайды. Тағы да қайтармай қоя ма деп, ақшам қалтамда болса да жоқ деп айта салдым. Дұрыс. Алдында мен үйге кеш қайтқан кезде, Ақмаралға балалармен футболда болдым деп өтірік айтқан едім. Негізі достарыммен моншада болдым. Ол ұят болды. Апа, есіңізде ме, Айгерім екеуміз тойға барамыз деп. Айгерімнің көлегін 15 мың теңгеге алдық деп едік қой. Негізінде көлек 15 мың теңге емес, 35 мың теңге тұрады. Үстінен ақша қосып алып бердім. Бәрің шетіңнен өтірікші күнсіңдер ғой. Бәріміз десеңізші, апа. Әй! Маған бір ой келді. Не? Бәріміз бүгін 24 сағат бойы тек шындықты айтайық. Дұрыс айтады, жылына бірақ рет келеді. Кім келсет, қолын көтерсін. Шынында да өтірік айтпайықшы. Иә. Келістік. Келістік.